Қарахан мемлекеті. Құрметті балалар, сіздер бүгін Қарахан мемлекетінің құрылуы және оның құрылымымен танысасыздар. Қарахан мемлекеті 9 ғасырдың екінші жартысынан 13 ғасырдың алғашқы 10 жылдық арасында өмір сүрген ең ірі орта ғасырлық мемлекет. Қазіргі оңтүстік Қазақстан мен Орта Азияның шығыс жартысында Амударияға дейінгі аумақты алып жатқан бұл мемлекеттік құрылым тарихы өте қызықты әрі күрделі. Қарахан мемлекетінің құрылуы Қарлұқ мемлекетінің құлдырауымен тікелей байланысты. Сатұқ негізін қалаған Қарахан мемлекетінің тарихы 942 жылы басталды. Қарахан билеушілері көрші елдердегі жағдайды өз пайдаларына шеше білді. Қарахан мемлекетінің негізгі құрылысы феодалдық үлестік жүйеге негізделді. Ірі екі бөлік шығыс және батыс бөліктерден тұрды. Жоғарғы билік шығыс бөліктің қолында болды. Шығыс иелік аумағы Жетісу мен Шығыс Түркістан болып, билеуші ставкасы Қашқар мен Баласағұнда орналасты. 11 ғасырдың 40 жылдары Қарахан мемлекетінің екі дербес қағанатқа, шығыс және батыс қағанаттарына түпкілікті бөлінуі аяқталды. Қарахандар иеліктері батыста Амудария мен Сырдарияның орта ағысына дейін, шығыста Қашқар, солтүстікте Тараз маңынан өтіп, оңтүстікте Мәуереннахрға дейін созылды. Ірі екі бөлік шығыс және батыс ұсақ үлестерге бөлінді. Үлес билеушілері ілік, тегін лауазымдарына ие болды. Қаған билігін іліктер шектеді. Қағанға ең жақын адамдардың бірі уәзір еді. Билік мұрагерлік жүйеге негізделді. Оның ішінде сатылы жүйе, яғни ағасынан інісіне берілді. Қарахан мемлекетінде жер иеленудің бірнеше түрлері қалыптасты. Олар иқта, комендация институты, бақыфтық жер үлесі, тағы басқалары. Иқта билеушілердің өздерінің туысқандары мен жақындарына сыйлаған жер үлестері, феодалдық жер сыйлықтары. Мұндай жерлер ірі, орташа және ұсақ болып бөлінген. Жер сыйлықтарына тек әулеттің мүшелері, орта және ұсақ төрелер ғана емес, сонымен қатар әскербасылар да ие болған. 10-12 ғасырларда Қарахан мемлекетінде дамыған комендация институтының мәні мынада болды. Әлсіз адам өзінің жер учаскесін күштінің қамқорлығына береді. Ол күшті адам әлсіз адамды қорғауға тиіс. Сөйтіп олар феодал шонжарларға тәуелдікке түсті. Мұндай қамқорлық кедей шаруаға арзанға түскен жоқ. Олар салық төлеуге, түрлі міндеткерліктерді атқаруға, феодалдың малын бағу, мүлкін қорғау, шаруасын қарау, қажет жағдайда жауынгер беру, тағы басқаға міндеттенді. Бақыфтық жерлер, дін, ірі жер иеленушілер, басыларға, діни мекемелерге, көшпелі әскербасылар өсиет етіп қалдырған жерлер. Бақыфтық жерлерден салық алынбаған. Қарахандар тұсында Жетісу мен оңтүстік Қазақстанда бұған дейін үстемдік етіп келген негізгі шаруашылық түрі жартылай көшпелі мал шаруашылығы сақталынды. Жылқы өсіру жетекші орын алып, отар-отар қой мен түйе, ешкі, ірі қара мал өсірген. Көшпелі және жартылай көшпелі тайпалардың үстем тобы арасында аң аулау, демалудың, қызық қуудың рөлін атқарса, қарапайым халық үшін күнкөрістің көзі болғандығы белгілі. Суы мол осы бір аумақта балық аулауда айтарлықтай рөл атқарды. Ислам дінінің мемлекеттік дін болып жариялануы қала келбетіне, құрылыс жүйелеріне тың өзгерістер әкелді. Жаңа мешіт ғимараттары салына бастады. Атақты адамдар басына күмбездер тұрғызылды. Олардың қатарында Айша бибі, Бабаджа хатын, Қарахан кесенелері бар. Қалаларда шығыс моншалары бой көтерді. 12 ғасырдың 30 жылдарында Қарахан мемлекетін шығыстан келген моңғол тайпалары, қидандар, қарақытайлар жаулап алды.